Ағайын, жақын арада мына солтүстікке көш мәселесінде үлкен жаңалық болады деп күтіп отырмыз. Қысқасы, сәлден соң мына Маңғыстау облысы солтүстікте 40 үй салып, 40 отбасының көшуіне сеп болуы әбден мүмкін. Бұл енді қиял емес, бұл нақты жоба. Әлқиса былтыр мына көш мәселесімен Маңғыстау облысына барғанымда Маңғыстаудың әкімі Нұрдәулет Қилыбай мырзамен кездескен едім. Оны осы жерде жазып сүйінші сұрағаным да есімде. Жалпы сол уақытта Маңғыстаудың киелі жұрты мені өз баласындай қарсы алып қонақ күтудің түрін көрсеткен еді. Не ішем, не жеймін, кіммен кездесем дегізбей басымнан құс ұшырмады. Әр барған ауданда аудан басшылығымен кездестіріп, көш мәселесіндегі ұсыныстарымды тыңдатып, жергілікті халықпен кездестіріп, барынша көңіл бөлді маған. Сол жылы үлкен олжамен қайтып ем қысқасы. Бірақ қоржынымда арық сөйлеп семіз шығайын деген мақсатта сары майдай сақтап қалған бір салмақты жаңалығым бар еді. Соны ашатын сәт қазір келген секілді. Әлқиса сол күні Нұрдәулет Игілікұлының кабинетінде отырғанымызда бірнеше оңды ұсыныстар айтылғанды. Нұрдәулет мырза қарапайым, ашық жарқын, аузын ашса ар жағы көрінетін өзім секілді қарапайым азамат екен. Жалпы біздің мына тәуекел ұйымның жұмысы облыс араларында көшіп келушілер емін-еркін қатынайтын алтын көпір салу ғой. Осы мақсатта біршама идеялар айтып, әкімнің қолдауын алған едім сол күні. Ең бірінші мәселе, сөз барысында мен мына солтүстікке біреудің қол астында жұмыс жасайтын жұмысшы ғана емес, сол жақта өсіп-өніп көркетін адам көшіргім келетін. Екеуінің арасы екі бөлек екенін жеткізіп, осы мақсатта солтүстікке келетін күшсіз өкілдерінің қолына қармақ ұстату жолдары жайлы ойымды жеткіздім. Басты мәселе солтүстік пен Маңғыстау облысындағы арасындағы азық-түлік жем-шөп қарым-қатынасын жолға қою. Облыстағы мұнай компанияларына солтүстіктен көкөніс пен ет жіберу шараларын қолға алдыру. Яғни Маңғыстаудан көшетін отбасыларға жер және мал шаруашылығымен айналысуға толыққанды жағдайлар жасап, олардың өнімдерін уақытылы Маңғыстауға алдырып отыру мәселесін жеткіздім. Әкім бұл ойымды қуана құптап, қол астындағыларға солтүстікпен тығыз қарым-қатынас жасаудың жолдарын қарастыруға тапсырма берді. Екінші мәселе, Маңғыстаудан солтүстікке көшетін отбасыларды жан-жаққа тардай шашпай, арнайы екі ауданға ғана көшіріп, соларды қолдайтын Маңғыстау ескі атты қоғамдық қор ашып, сол қорды Маңғыстаудан келген бір мықты жауапты ерге тапсыру мәселесін айттым. Яғни Маңғыстаудан солтүстікке көшіп келген азаматтарға үкіметтен бөлек сол қоғамдық қор арқылы да көмек көрсетіп, қолдарына қармақ ұстату. Яғни көшіп келген азаматтарға біреудің ескі үйін бергізбей, өздеріне керек үйлерді өздеріне салдырып алу мәселесі. Онымен қоса малданып, жанданып, дамып, аяққа тұрып кетуіне барынша көмек көрсету. Осы бір сәтте Нұрекеге мына маңғыстаулықтардың солтүстікке баратын бір посты бекінісі қамалы керек дедім. Маңғыстаудан шыққан әр адам, қайда барасың дегенде, солтүстікте көп маңғыстаулықтар тұратын 3 ауыл бір нән аудан бар, сол жерге бара жатырмын деп айтатын болсын дедім. Сол сәтте сөзден сөз шығып, әкім тарапынан 40 үй және 2 ірі жұмыс көзін жасақтау деген шешім қабылданған еді. Басында сол кабинетте қалған шығар деп қатты бір назар салмағанмын. Бірақ шамамен мен кеткесін бір айдан кейін Маңғыстау әкімі біздің облыс әкімі Ғауез мырзаға хабарласып, Маңғыстау солтүстік даласына 40 үй салуға, көшке көмектесуге ниетті. Ана Бурахан деген сақалдының хабары бар, соған үй салуға болатын жерлерді көрсетіңіз деп өтінген екен. Ал біздің әкім бұл ұсынысты қуана қабыл алып, инфрақұрылым жағын солтүстіктің өз жасақтап береді депті. Сонымен не керек, облыс әкімінің бірінші орынбасары Марат мырзамен, облыстың екінші идеология жөніндегі әкім орынбасары Жүсіп бәрі мені бірге қабылдап, ақылдасып, үй салатын жер Аққайың ауданы деп шешім қабылдасқанбыз. Аққайың дегеніміз Ресей мен Орта Азияны қосып тұрған халықаралық күре жолдың бойы. Сол жерде Астраханка деген ауыл бар, мектебі сай, жол бойы мен кәсіп көздерін ашуға болады. Петропавлдан 35 шақырым. Соған 25 үй, аудан орталық Смирновтан 10 үй, Трудовой ауылына 5 үй салу деген идеямды қолдады. Нақты ол жерді ұсынғаным Аққайың ауданында осы аты аталған елді мекендерде Маңғыстаудан ертелі кеш көшіп келген Мансұр Қайсар сынды тағы басқа 20 шақты мықты ерлер бар. Батыстан келген адамдар солармен араласып бірден жерсініп кетеді деген ой тұғым менікі. Енді міне кеше сонау Маңғыстаудан осы үйлерді салу мәселесімен бір топ делегация келді. Делегация құрамында облыстың жұмыспен қамту басшылығымен қоса Нұрбол Телегенов мырза, Мансап орталығының бастығы Ұлбазар Орынбаева апайым және облыстың сәулет саласының бастықтары келіп, облысты аралап жүрді. Төбем көкке жетіп қуанышым қойныма сыймай отыр шыны керек. Әгер ақын Маңғыстау облысы 40 үйін салып, 40 отбасын көшіріп берсе, ойлаңызшы, Маңғыстаудан кемі 5 балалы мал шаруашылығына, жер шаруашылығына ие бар 40 отбасын көшірсек 280 адам екен. Солар көкөніс егіп, мал бордақылап, ет сүт өнімдерін бірден Маңғыстауға жіберіп отырса, екі облыс арасында керемет қарым-қатынас орнамай ма? Онымен қоса 40 отбасының кемі 400 туысы бар, қонаққа келетін. Сол 400-дің 100-і мына ғажап табиғатқа ғашық болып осында қоныстануға шешім қабылдамай ма? Ары қарай Қызылорда, Түркістан, Тараз, Алматы әкімдеріне де үлгі қылып осындай керемет нәрсе жасауымыз мүмкін. Ал барынша қолдап жеріңіз. Тәуекел, теріскей бізге аманат. Рахмет сіздерге.